Assalamu алейкум, құрметті достар. Біз бүгін Artcam программасын қалай орнату керек, сол жайында бастан ақыр көрсететін боламыз. Ең әуелі бізде zip файлдан шығарып аламыз. Zip файлдан шығарып аламыз. Окей деп басамыз. Осылай рет тәртібімен қайталап отырсаңыздар, сіздерге жеткілікті болады. Міне бізде файлымыз шығарылды сыртына. Енді осының ішіне кіреміз. Кірдік. Екі басып тағы кіреміз ішіне. Ең әуелі бізде мынадай болады. Осының ішінде install деп тұр, мынаны кіреміз. Жаңартып алыңыздар осылай бірнеше рет. Енді біз мынаны басамыз. Тура осыны басамыз. Мынау запуск басамыз. Енді окей деп басамыз. Мына жерде тілдерін таңдасаңыздар болады, өздеріңізге ыңғайлы қай тіл. Орыс тілінде окей дедім. Келесі. Мына жерде сізге өзіңізге қажетті нұсқа. Сіз қайсысын орнатасыз? Бізге мынау керек. Сондықтан келесі басамыз. Сізде компьютер қандай? 32 биттік әлде 64-тік? Мысалы менде 64. Сондықтан бұны орнатамыз. Егерде бұны қалай білем дейтін болсаңыздар, мына жерден көрсеңіздер болады. Мынау 32 ме әлде 64 па? Мынау тұр. Осы жерден бізде көреміз. Мына жерде көрініп тұрады. Қараңыздар. Менде 64 ме? Көріңіздер ғой, бұл жерде тұрады ме? 64. Егер сіздікі 32 болса, бұл жерде 32 болып тұрады. Бітті. 64-ті таңдадым. Келесі. Мына жерде сізге қосымша файлдар. Бұлар сізді еш қайсына тиіспеңіздер, жалпы беттік орната беріңіздер. Окей дейміз. Установить дейміз. Бітті. Бітті. Next басамыз келесі. Бітті. Next тағы басамыз. Next баса беріңіз келесі. Аяқтадық. Готов дегенді басамыз. Енді келесі қадамда біз мынаның сыртына шығамыз. Мынаның ішіне кіреміз. Сізде 12. Дұрыс қой. Artcam 2012. Бұл жерге қайтадан кіреміз. Мынау осыны біз көшіріп аламыз. Ctrl-C деп бассаңыздар. Сіздерде 64-те 32-де тұруы мүмкін мына жерде. Сіз екеуінде көшіріп аласыз осылай. Көшіріп алдық. Міне. Енді бұны қай жерге апарамыз?
мой компьютерга киремиз. Негизи с дискинин ичине киремиз. Мына жерде программа файлска киремиз. Бул жерде Artcam 2012. Endi осунун ичине бизде Ctrl-V дегенди басамыз. Я болмаса мына вставить деп бассаңыздар болот. Басамыз. Заменить файл. Окей деймиз. Аны басыңыз. Аны басыңыз. Сонун сизде орнотулду. Endi программа бизде ашып турма, ашпай турма көрөбүз. Мына орнотулду. 2 рет басып башайык. Мындай жазуу чыгат сизге. Enter дегенди баса бериңиз, я болмаса да деп, болмаса нет деп баса берсеңиз болот. Өттү бизде ашылды. Яғни программа 100% жұмыс жасап тұр. Ешқандай кемшілік жоқ. Жалпы жақсы назар қойып көргендеріңізге рахмет.